Алдымен өңір басшысы аудан орталығы Бадамша ауылына ат басын бұрды. Мұнда оңдасын Оразалин орталық саябақты салтанат түрде ашты. Саябақ құрылысы 2 жылда аяқталған. Мерекелік кеште облыс әкімі мектепке жол акциясы аясында 500 мың теңгенің сертификатымен көп балалы 3 анаға пәтер кілттерін табыс етті. Содан соң аймақ басшысы Бадамшадағы апатты жағдайдағы өнер мектебінің ғимаратын көрді. 1953 жылы салынған 500 орындық нысанның орнына жаңа орталық салу бойынша ұсыныс әзірлеуді жауаптыларға тапсырды. Құжаттарың дайын болса, онда ұсыныстарың дайын бере беріңдер. Енді апаттық жағдайда тұрған ғимараттың орнына бір дұрыс қазіргі заманның талабына сай салу керек енді өнер орталығын. Аудандық аурухананың жұмысы да өңір басшысының назарынан тыс қалмады. 1955 жылы бой көтерген медициналық мекеме бір мезетте 150 науқасты қабылдай алады. Мұнда қазір 6 дәрігерлік амбулатория, 9 медициналық бөлімше, 54 орындық бір стационар жұмыс істейді. Дертіне дауа іздеген жан үшін емдеу орнында барлық жағдай жасалған. Аурухананың жағдайын айтар болсақ, бұл мекемеге жоғары баға беруге болады. Өзім осы ауданның тұрғынымын, теміржол саласында қызмет еттім. Біз секілді зейнет жасындағы адамдар үшін жанымызға шипа болар бірден бір орын. 17 мың тұрғыны бар Қарғалы ауданында 17 елді мекен, 8 ауылдық округ бар. Бадамшаның өзінде 243 жеке кәсіпкер өз істерін дөңгелетіп отыр. Қарғалы облыстағы өзге аудандарға қарағанда егістік көлемінен өнімді өнім ала білген өңірлердің бірі. Жалпы ауданның шаршы метрі 5 мың гектарды құраса, оның 184 гектары егістікке арналған. Оңдасын Оразалин Велихов ауылдық округіндегі дәнді дақылдар өсірумен айналысатын ДЛН серіктестігінің жұмысын көрді. Мұнда қазір егістік көлемі 17896 гектар, оның ішінде дәнді дақылдар 13440 гектар болса, 1400 гектар жерге бұршақ, 450 гектарға зығыр егілген. Ал Қосестек ауылындағы Қосестек сүт өнімдерін қайта өндіру цехі меншігінде 4 тонналы сүт қабылдау пункті бар. Ауыл шаруашылығы өндірістік кооперативінің қуаттылығы тәулігіне 2 тонна. Облыс әкімі ауыл шаруашылығы өнімінің импортын төмендету және азық-түлік бағасын ұстап тұру үшін әлі де өнімді еңбек ету керек деп атап өтті. Қосестек елді мекенінде тұрғындармен кездескен өңір басшысы ауыл аймақтың мәселесін тыңдады. Алдағы жоспарлар айтылып, әлеуметтің әлеуетін көтеруге бағытталған жобаларға да зер салды. Көпшілік облыс әкімінен жолдарды жөндеуге қаржы бөлуін сұрады. Проектная сметная документация заявка берілді. Осы ауылдың тұрғындарының атынан мына жаңа жылға, 20-шы жылға сол қаржыны бөлсеңіз. Өзің еңбегімен табыс тауып отқан елге әрине жолдың мәселесінде, көшені асфальттаудың мәселесін, соны ол енді келешекте шешетін мәселелердің бірі деп ойлаймыз. Мына тиісті құжаттарды дайындап жатсыңдар, соны атсалысу керек. Сосын енді жаңағы мына алдымыздағы жылдың осы жаңағы бюджетіне кіргізуге талаптану керек. Бадамша ауылында 300 орындық орта мектеп пен 70 орындық интернат, спорттық кешен және 4 көшеде асфальт төсеу жұмыстары жүргізілуде. Ауданда 300-ден астам азамат баспана кезегінде тұр. Осы жылдың қаңтар маусым айларында 3556 шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілген. Ал келесі жылы 5 қабатты 60 пәтерлі тұрғын үй, 2 қабатты 8 пәтерлі 2 тұрғын үй салу жоспарланып отыр. Азамат Әбілқайыр, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.